Кентау қаласын табиғи газбен қамтамасыз ету бағдарламасына сәйкес қаладағы көпқабатты тұрғын үйлердің ішінен Яссауи даңғылы бойында орналасқан нөмірі 112-ші көпқабатты тұрғын үй пилоттық жобаға енгізілген болатын. Пилоттық жобаның жүйесін Қазгаз компания мердігер мекемесі жүргізуде. Бүгінгі күні көпқабатты тұрғын үйдің 44 пәтеріне газ жылытқыш қазандықтары орнатылып, пәтер иелері газ жылытқыш қазандықтарының игілігін көруде. Сонымен қатар көгілдір отын мен ас әзірлеу, газбен үй жылыту мақсатына да қолданып отыр. Тұрғындардың айтуынша, осы уақытқа дейін орталық жылуды пайдаланғандар, көгілдір отынның едәуір тиімді екендігін, және тұрғын үйге газ балон арқалаған күндер енді артта қалып, осы күнге дән риза екендіктерін жеткізді. Газ ызбанға келгенше біз отыратымыз, аш отыратымыз, пәшті, ауқат жәме отыратымыз. Қазір мынау тоқтаусыз келіп тұр. Күні түні? Иә, мына жерде балон тұратын, қорқатынбыз түнде ашық балып, балдар өтіп қала ма деп. Оның бәрінен құтылдық. Өте тиімді. Иғай әбіржіп, бәрін тесіп тастап, қайтадым, мұндай бәтерелер қойды ғой, ауыстырды. Енді өкініп жатқан жоқпыз. Бірақ енді ақшасын қанша келетінін білмейміз. Жылумен салыстырғанда айырмашылық қандай? Айырмашылық жақсы. Күн суықта қосып жатырмыз. Күн жылыда төмендетіп жатырмыз. Одан көп жақсы. Бұлан отопление централь болғаннан кейін ыстық сауығын білмес едік. Ышқып берген бойынша отыр. Қазір енді өзіміз көпейтіреміз, азайтамыз. Қалағандарыңызша суық уақытта көпейтіреміз, көтереміз. Бізге жақсы, қолайлы, тиімді. Мына Аристоннан су осыны газдан келеді. Газ мына отопление бәрі бірге. Қазіргі таңда жоғарыда аталған көп пәтерлі тұрғын үйге орнатылған автономды газ қазандықтарын, резервуарларды, газ когелдерді Кентау сервис мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын балансын алып, жұмыс жүргізуде. Алдағы уақытта Кентау қаласындағы көп қабатты тұрғын үйлерді табиғи газға қосу жұмыстары жалғасын таппақ дейді. Енді алдағы уақытта қазір 4 үй тұр, сол 4 үйге кіргіземіз деген ойымыз бар. Жалпы жылумен салыстырғанда оның көп экономдығы бар ақшада. Қазіргі таңда енді оны біз есептегеніміз жоқ, бірақ эконом. Бұлдондар төлейді ол биылғы? Бұлдондар пока төлеген жоқ әлі. Енді төлейді, алдағы уақытта төлейді. Так, Кентауда толығымен газ жүргізілді? Келесі осы экспериментальный болғаннан кейін өзі арап өзі толық біртіндеп ретімен қоса береміз деген ойымыз бар.